Апатты мектептердің орнына жаңасы салынады. Биыл Павлодар облысында 3 білім мекемесі бой көтереді. Баянауыл ауданына қарасты Қаражар ауылында 100 орынға арналған 2 қабатты жаңа мектеп ғимаратының құрылысы басталды. 1958 жылы салынған оқу орны қазіргі заманауи талаптарға сай келмейді. Ескі ғимараттың орнына 200 шаршы метрлік спорт залы, 20 орындық шағын орталығы және асханасы бар, 2 қабатты мектеп салу жоспарланып отыр. Іргелес аумақты абаттандырылады, онда ашық спорт алаңдары қойылады. Қазір ғимараттың іргетасын салу жұмыстары басталды. Евротехстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жаңа мектеп құрылысын жаңа оқу жылы басталғанға дейін аяқтауы тиіс. Ауыл ақсақалдары мен тұрғындары игі істің бастамасына бата беріп, осындай маңызды шараға сәттілік тіледі. Сондай-ақ құрылыс жұмыстарының сапалы орындалуын жергілікті тұрғындар мұқият қадағалайтындарын жеткізді. Балалар енді қалада да ауылда да бәрі бірдей. Біз әкім болғаннан кейін бәріне де бірдей әкім болу керек біз. Айырмашылығы қаланың тұрғыны болсын, ауылдың тұрғыны болсын, бірдей. Үлкеніне де, кішісіне де, басына да бірдей әкім болып, осы халыққа қызмет ету біздің міндет. Сондықтан енді балаларымыз басты біздің болашағымыз. Ертеңгі күні осы Қазақстанды жарқырататын, көркейтетін осы біздің балаларымыз. Ауданда инфрақұрылымы әбден тозған ауылдар бар. Облыс әкімі барлық мәселе біртіндеп рет-ретімен шешілетінін айтты. Ауыз су бар ма? Бар. Енді ауыз суды өте маңызды, ауыз су, жол мәселесі бәрін білеміз. Енді ол дегеніз өзекті мәселе болып табылады. Биыл ауданда жалпы бірнеше ауылдар ғана кіреберіс жолдар, немесе кіреберіс деп айта алмаймыз, кіреберіс деп кішкентай жолдарды айтады ғой, анау майкөбе, шөптүгіл сияқтылар, немесе бірлік сияқты 6-7 шақырым. Ал енді біз мына бұрынғы южный ауылы, қазіргі Қаратаумар, соның жолын бітіреміз деп ниеттеніп отырмыз биыл. Ар жағында Қаратаумар қалады, оған да бір қаражат қарастыру керек ендігі жылдары. Ол жерде бір 40 шақырым жол бар, тіпті жоқ. Халықтың бәрі әрине бейнет көріп жүр. Айта кетейік, облыс бойынша апатты жағдайда 3 мектеп бар. Баянауыл, Павлодар және Железин аудандарында. Жергілікті билік өңірдегі апаттық мектептердің мәселесін алдағы оқу жылына дейін шешуді жоспарлап отыр. Аяулым Рахымжанова, Ертіс Ақпарат, Баянауыл ауданынан.